Айтпақшы, әшкерелеп ән салған кешудің соңғы клипі де қазнетте қызу талқыға түсіп жатыр. Бірақ баян басқаратын қыздар шығармашылыққа белсене кіріскенімен, сабаққа келгенде салғырттық танытып жүрсе керек. Бұл жолы топ әншісі Назым Әбілдина ұстаздарынан жақсылап ұрыс естіген. Назым Алматыдағы музыкалық колледждің 4-ші курс студенті. Эстрада вокал мамандығы бойынша білім алып жатқан бойжеткеннің кешуге келгелі. Оқу үлгерімі тым нашарлап кеткен. Апайлардың бәрі ұрысып жатыр. Назым масқара, сен баяғыда 1-2 курста жақсы оқып едің. Сабақтан қалмай, бірде бір сабақтан қалмай 5-4-ке оқып, не болды саған? Кешігір, не болып кетті деп. Мұндай жағдай кешудің өзге мүшелерінің де басынан өткен. Кезінде Балжан мен Елизат оқудан шығарылатын студенттердің тізімінде болғандарын мойындап отыр. Колледжге кірген кезде өзімді отчислениенің каждый жарты жыл сайын списоктан бірінші тұратын фамилиям. Сүмірейіп апайлардың алдында, апай енді қойып беріңіз деп ұрса беретін, енді ұялсаш кішкен жарты жыл сайын. Мұғалімдердің бәрі түсініскпен қарады. Экзамен кезінде әйтеуір өйтіп-бүйтіп бәрін жауатын едік. Топтың тығыз кестесіне орай сабаққа салғырт қараған әнші қыздар тығырықтан қалай шықты. Өз айтатын едім, апаймен жұмыс істеп жүрмін, нан тауып жүрмін, бекер жүрген жоқпын. Апай, енді уақытым жоқ, осылай ол қал жұмыс істеп жатырмын, ақша тауып жатырмын, жаңағы сабағыма өзім төлеп жатырмын деп айтып қоямын арасында.